Таза Қазақстан экологиялық акциясы аясында демалыс орнында тазалық жұмыстарын жүргізу жалғасуда. Оралда мемлекеттік мекеме қызметкерлері өзен жағалауларын күл қоқыстан тазартты. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы негізінде бастау алған республикалық «Таза Қазақстан» экологиялық акциясының мақсаты – тынымбақтар мен аулаларды тазалап, тал теректер отырғызып, өзен көлдердің жағалауын ретке келтіру, тасқын судың беті қайтып, жағдай тұрақталған бойда оралдықтар апта сайын сенбілікке шығуда. Акция қатысушылары кезекті тазалық іс-шарасы аясында өзен жағалауларындағы тұрмыстық қалдықтарды жинады. Батыс Қазақстан облыс бойынша балық инспекция басқармасының қызметкерлеріміз мынау «Таза Қазақстан» акция аясында сенбілік өтіп жатыр. Мына жағалауынан әртүрлі тұрмыстық үй қалдықтарын жинастырудамыз. Суға түсу маусымы басталғалы жайық пен шаған өзендерінің жағалауы қала тұрғындары жиі демалатын орынға айналған. Өзен сағасында сауық құрған демалушылар тазалық мәдениетіне бейжай қарайды. Айнала лезде қатты тұрмыстық қалдықтарға толады. Бұл көрініс өзен жағалауының ластануына әсер етеді. Таң атқалы осы жердегі демалушылардан қалған тұрмыстық қалдықтарды жинап жаңағы дейтін полигонға шығаруға дайындап жатырмыз. Осы жерде қала тұрғындарын көпшілік орындарда тазалықты сақтауды, өздерін соңын жинап жүруді, себебі олар келесі жерде де сондай әрекеттер жасайтын болса, онда қаламызда таза жер қалмайды. Ең бірінші. Екіншіден табиғат өзіміздің екінші үйіміз. Жайық жағалауының демалыс аймағын ретке келтіруге қоршаған ортаны қорғау саласындағы 4 мекеме атсалысты. Акция қатысушылары демалушыларды күл қоқысты өздерімен бірге алып кетуге шақырады. Айта кетсек, сенбілік шаған өзенінің жағалауында да өтті. Айым Сүлейменова, Алек Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.